қыз, иә, сұлулығына тәнтімін мен. 100% келісемін, бірақ та мына күн маған есімде қалатын бір сөзі «Лағман қайда?» деймін. Иә, иә, иә. Мен әлі күліп отырмын, шын менде. Бізде тамақ сұрағанда сен сөйлейміз ба? Мүмкін. Қарны аш адам неше түрлі айтады ғой. Ал жақсы, осындай көтеріңкі көңіл күймен отырайық, иә. Келесі ортаға кенже өзің шақырам. Келе ғой. Кенже, қалың қалай? Жақсы, шүкір, аман есен. Білеуіміз бойынша Гүлсезімнің туған күні кеше өтті. Иә, кеше туған күні өтті. Қалай болды? Бәрі тамаша болды. Және туған күн демекші Атырау өңіріндегі Көктоғай өңірінде дүниеге келген Сақыпжамал ханымды туған күнімен шын жүректен құттықтаймын. Менің анамдай болып кеткен адам, сондықтан өмір жасыңыз ұзақ болсын, бақытты болыңыз. Біз де құттықтаймыз. Рахмет. Ал енді таныстыққа көшейік. Қалай болып жатыр барлығы? Ой, таныстық бізде жақсы, керемет, бір жоғарғы деңгейде десем де болады. Өзіме ұнап жүр. Кеше туған күн болды, біз негізі 25-і ғой, ал 27-сі тойлады. Кеше бір сол анау караокеға барып, бір мейрамханаларда отырып, тойлап, бір ана Гүлсезімді шақырып алайық та бірге әңгімелейік, иә? Иә, иә. Гүлсезім, келіңіз. Қандай-қандай амандасы болды бір. Мұна бетіма, мұна бетіма деп, бұлай-бұлай. Қорқып кеттік қой. Киімдеріңіз бірдей, Гүлсезім, қош келдіңіз студиямызға. Саламатсыз. Қалыңыз қалай? Жақсы. Өткен туған күніңіз құтты болсын. Барлық жақсылықты тілейміз. Рахмет, аумин. Жасыңызға жас қосыла берсін. Ғұмырыңыз ұзақ болсын. Бақытты өмір кешіңіз. Ал қалай тойлаттыңыздар? Тойлату керемет болды, өзінің достарын шақырды, мен жаңағы інімді шақырдым. Бұл кісі шақырған болатын туған күнге, мені және інімді. Сөйтіп барып отырдық, керемет көңіл күйде, керемет тілектер, тостар болды жаңағы бізге дейтін. Екеумізге бір тілек арнап, достары дейтін жаңағы өзінің жақын достары келіп, сол бәрі марқайып қалып, енді осы бір болайық бағдарламасында екенсіңдер, енді қадамдарың өрлей берсін, әрі қарай бақытты болыңдар деген сияқты бір тамаша бір сондай көңіл күй болды. Соңында қайттық, сосын бүгін тағы да жолықтық. Енді өзіміз кеше достармен енді отырған ол басқа, енді екеуміз тағы жолығайық деп таңертең таңғасымызды бірге іштік, содан соң барып кейіндік деген сияқты. Сөйтіп күнімізде керемет басталды. Осы қыз жаныма жолап кетсе бір керемет көңіл күйде жүрем бар ғой. Иә, иә, оны байқадық, байқадық шынымен де. Екеулеріңіздің киім үлгілеріңіз бірдей. Бұл арнайы жасалған дайындық па? Мен идеям ғой, кеше туған күнің болды ғой деген сияқты жүріп кеттік деп бірге. Сенің сыйлығың ба? Деген сияқты. Иә, кішігірім. Гүлсезімді өзі стильде киіндірмекшісің бе? Иә, сөйтіп киіндік. Бірдей болып, әдем болып жүрек деген сияқты, енді жақсы сөз жарым ырыс дейді ғой сол сияқты. Ал көзіндегі линзаңыз, бұл да кенже сенің ұсынысың ба? Жоқ, ол кеше өзі тұлға. Кешеден бері әлі шешілген жоқ ол линза. Шеше алмай отыр ма әлі. Байқаңыз, көзіңізге зақым келуі мүмкін. Жарнамада келіңіз, мен ақ шешіп берем. Спиртіңіз болса? Бар, я, біздің Камиланың барлық қолына келеді. Құлықты да әлетті, я, бейінгенде шешіп береді. Ұнады ма енді Гүлсезім өзіңізге? Ұнаватыр. Кенже жақтан, қандай қадамдар болып жатыр? Тағы бір сұрақ қойып жүрінші, на мойынсыздағы алқа, бұл да кенженің сыйлығы ма? Жо-жо-жо, өзің. Гүлсезімнің берген сыйлығы алдында айтқан. Иә, есімде бар, иә. Иә, қолдарында білезіктері бар, аттары жазылған, киімдері бірдей. Марғұланға қарағанда әлде қайда жұп сияқты осы. Солай ма қатысушылары? Қатысушылар да байқап отыр. Ұнаған деген осындай болады деп айтайын ба? Жоқ, енді анау көңіл жарасып, бәрі жақсы болған кезде сен өзің ойлап, не қылмайсың, ол жаңағы спонтан аяғасынан шыға береді, идеялар келе береді, оны өзің жасай бересің, ол өзі бола беретін дүниелерді, сондықтан оны план құрып олай жасамайсың деген сияқты. Енді көңіл күй бәрі керемет болғандықтан, енді
нәтижесі осы дейміз ба? Тағы қандай біз білмейтін адамдар жасап жүр кенже? Енді... Не айтайын ба? Енді Гүлсезімде дауысын естікте? Айтамыз. А, Гүлсезім? Қандай қадамдар дейсі ба? Иә, енді қамқор жан ба, қамқорлығын көрсетіп жүр ме сізге, қайда апарып жүр, не туралы әңгіме айтады? Іздеп отырады постоянно, қайдасың, не істеп жатсың, денсаулығың қалай деп, бәрі жақсы ма деген сияқты. Эфирден шыққан кезде, эфирден шықтым, эфирге бара жатырмын, таңертең жұмыстамын, отчет. Сұрамаған отчетті өзі бірден беріп жүр ма? Есеп беріп жүр кәдімгідей? Жоқ, сен қалай-қалай жүндіріп жүрмін? Таңертең өзім соған ғой. Сол сөйлескен кезде былай-былай деп, не істеп жатсың деп қалым деген кезде, сен не істеп жатсың деген кезде айтылатын әңгімелер ғой өзара. Енді отчет деп айтылады. Негізі есеп бермейсің? Жоқ, есеп бермеймін. Жалпы енді есеп бергенде емес, ол түсіндіру қалай, не істеп жатырмын деген сияқты айту ғой. Ол есеп беру, ол енді басқашалау естіледі да ол. Есеп беру деген қалай ол? Есеп беру деген мен қазір мына жерге шығам, боламын, мында барамын, ана мынау дейтін ол майда шүйде зат, ол мен жасамайтын дүние негізі. Сондықтан ондай дүниені қазірден бастап айтайын, күтпе. Жоқ, уақытша айтып тұрсын ау. Қыз әлі уақыттан кейін бұл да өзгереді. Қалыпты жағдай болады, мен анда бара жатырмын деп айту. Есеп беру ма? Иә. Мен олай жасамаймын дейді. Неге жасамайсың? Ертең жұп болып жатсаңыздар жасайсың, айтасың. Несі жаман? Бөлсі ғой, не істеп жатырмын, қайда бардым деген. Шынар қалыпты жағдай дейді. Жоқ, енді мен мысалы айтамын. Сен мүлдем айтпайсың ба Алекеге қайда барғаның? Жоқ, мен Алекеңе айтамын енді, бірақ Алеке маған есеп бермейді. Бұл кісі айтады ғой маған енді. Бірақ Алекең таңнан кешке дейін жұмыста ғой, өзің де білесің. Дәл қасында жүр ғой. Бар жоғы екі ағай болды ғой негізі. Оған дейін ондай есеп беріп жүргенін білмеймін, әйтеуір жүреді бір жерде. Сұрамаймын. Қызық емес па? Қызық емес. Білмеймін, бәлкім мен де ертең балалы болғаннан кейін маған да қызық емес болатын шығар. Ал әзір қызық. Барлығын сұрап аламын. Барлығын сұрап аламын, біліп аламын. Қазір мен де мынадай да қоңырау шалып неге біліп тұрамын деген сияқты уайымдап тұрамын да, қай жерде екен, бір жаққа кетіп бара жатқан жоқ па, немесе басқа біреумен жүрген жоқ па деген сияқты ойлар болады да неше түрлі. Енді басыңнан неше жайт өткеннен кейін біле бересің ғой. Сондықтан қазір қоңырау шалып сұрап, сен қайдасың, кіммесің деген сияқты өзім сұрап тұрамын. Өйткені менде уже опыт бар, осыған дейін бір жағдайлар болды да, сондай болмасыншы деген сияқты өзім соғып өзім сұрап тұрамын. Қандай жағдайлар болды екен? Қазір видеоларыңызды көріп алайық, сосын сұраймын, жарай ма? Көрейікші видеоны. Менің ең алғашқы сұрағым, бұл әнді кім таңдады? Он мой волшебник деп тұра. Не ғой? Гүлсезім таңдады ма десем? Жоқ, Гүлсезімнің плейлистін алдым мен, маған өлең таңдаңшы деген сияқты, мен өлеңдерді қойып оттым. И тоқтаған кезде мына өлең деп өзі тоқтатып қойды. Мен туралы осылай ойла дедім ба? Енді соны мен бүйтіп жасағаннан кейін мен таңдаған болып отыр ғой, бірге таңдады. Не деп отырсың? Сөйтіп бірге таңдадық, анау видеоға көп мән беретіндей болған жоқ бізде. Өзімізбен өзіміз қызықтап жүрдік та, бір әдемілеп видеоны да түсіріп үлгерген жоқпыз. Сондықтан кешірім өтінеміз халықтың алдында, қанша дегенмен енді. Біз көрсетіп отырмыз керек біз ғой. Бірақ өмірде былай дейтін керемет болып жатырық та өзіміз сол. Ал жаңағы есеп мәселесіне келетін болсақ, мен қазір өзім соғам, өзім қоңырау шалам, қайдасың, үйде жаттың ба, ұйықтайын деп жатырсың ба деген сияқты, ешқайда шығайын деп жатқан жоқсың ба деген сияқты сұрап отырам өзінен. Өйткені білгім келеді, өйткені қазір ол. Таныстық жақсы өріп келе жатқан сияқты. Қатысушыларға да кезек берейікші, әйтпесе кенже бағдарлама аяқталғанша тоқтамай сөйлей береді ол. Құндыз. Негізінде қызға деген сыйластықты көрсететін нағыз жігіт ер азамат кенже деп айта аламын да, және де рахмет. Нағыз Гүлсезім ғой, нағыз лайық қыз деп айта аламын, кейбір қыздарға қарағанда деп айтқым келеді. Және де кешегі тақырыпқа байланысты мен кенженің кешегі сабырлығына бір қарап
таңғалып қалдым да, не деген сабырлы жігіт деймін да, алдыңғы кенжемен, кеше кенжені бірден салыстыруға... Сені мақтап жатыр ғындыз. Иә, сәйкес келмейді, бірақ та кеше енді Мариконың қылығына тоқтала кеттекші, білмеймін, кеше ешкім оны қозғаған жоқ, неге қозғамады деген ой келді да маған. Қалай ойлайсыңдар жалпы, қалай ойлайсыңдар емес, қалай ойлайсың, Марико, сенің кешегі қылығың, кенжемен кездесіп жүрдің. Жұп емес болсаң да жалпы жігітпен кездесу, ол да кездесуге жатады деп ойлаймын. Және де кенжемен кездесіп жүру арқылы Мариямның жігітіне көз салып, жазған сөздеріне кетер алмас болатындай бетіп, әңгімелер жүргізіп, кездесіп сол жігітпен, е? Бұл мен ойымша кішігірім көзге шөп салумен тең деп айтқым келеді. Және де осыдан кейін саған үміткер келеді деп ойлайсың ба осындай қылықтарыңа? Және де кенже, саған мен ризамын шынымен де осындай қылыққа көзіңді жұмып қарағаныңа. Жалпы. Марико, айтарың бар ма? Енді айта кетейін. Алдында енді өзде бұл өз жақта жапсып жүргеннен кейін мен де айтқан болатынмын сіздерге. Ответка ретінде қызғандырам деген оймен қате солай кездестім деп сіздерге айтқан болатынмын. Ол кездесуде. Ал пятница күнге келетін болсақ, ол кезде менің үміткерім жоқ еді. И және де мен ол жақта Ерасылдың бар екенін білген жоқпын. Ол жаққа барғаннан кейін бірақ көрдім. И және де оның бәрі қателік, енді ондай қателік жасалынбайды. Мен бұл жаққа не үшін келем, өткені үміткерлер, мен осындай қалай бар, солай көрсейген деймін. И және де ол клубқа үшін мен өмірімде екінші рет ақпардым. Бірінші, төртінші маусымда Айсылдың туған күнінде қакөтті 30 минутқа, осы жолда кезетті 30 минут, 40 минутқа барып қайтқан. Ояқта мен барып артық ештеңге білдірген жоқым, үйтіп саяз ойлайтындар болса енді өздерің саналарыңа берсін. Ал қалғандарға келетін болсақ, ол нәрсе қайталанбайды, қателік мен істеп қойдым, может жас шығарым, может алдам қалған шығарым, кім білет, енді кешіріңіздер, ондай жағдай қайталанбайды. Жалпы негізінде кім қандай сондай деп мен өзімді айта аламын, жалпы мінезім қандай солай қып көрсетіп жатырмын, және де осы менде жақтырмай жатқан адамдар да бар, бірақ та Марико, сенің қылығыңмен мен қандаймын сондай ретінде қабылданды деп айтуға мен ұялатын едім шыны керек. Және де кеше де айтып отырды, отырып алып, кеше нақты бітіп айтып отыр, кенжен сұрақ қойып отыр ғой, сен мемен кездесіп жүріп, сол кезде Ерасылды ұнатып жүрдің ба, сол кезде десе, я деген не жауап ол? Осыдан кейін құдай-ау сені қалай жігіт сыйлап келеді, Марико кішкенеге қылықтарыңды істемесен бұрын ойланып істеу керек деп ойлаймын мен ойымша. Рахмет, енді ойланып істейтін боламын, рахмет советіңізге, көп көп рахмет. Сонда да үміткерлер таңдап келеді осы Мариконы бар ғой, білмеймін мен неге екенін. Болат? Жоқ, Құндыздың бір сөзімен келісетін бар, негізі Құндыз, иә, бірінші келгеннен бастап өзінің жалпы енді әзілдеп айтамыз ғой анакондада, бірақ қалыпты жағдайынан тайған емес та осыны мінезінен, бірақ десе де мен ондай жерге бармаймын деп, бірақ артында клуб барлық жерге барып жүреді, мысалы Мариконы ренжімей саған айтып отқаныма, бармаймын деп мен істемеймін, бірақ дейсің, бірақ артыңнан былай шылауың артынан еріп жүреді да, өкінішке орай дейінші, бірақ осындай изменалардан кейін мен өзім изменаны жек көремін, қандай жалпы қандай сұлу адам болсын, басқа адам болсын, ең жек көретін осындай изменаны жек көремін біріншіден. Және де кенже бастаған жоқ, ол кенжемен жүріп жүрген кезде бірінші Ноянмен бірге Ноянмен кездесіп жүріп, одан кейін түнгі сағат 2-3-те, одан соң барып Ерасылмен қарым қатынаста болды. Және де кеше Ерасыл қарым қатынаста деп үйтіп әсірелемей ақ қой. Ерасыл кеше мойындағанда сен екеуің кәрі жалғастырайын деп тұрғаныңдар, дұрыс па? Жоқ, мен Ерасылдан күттім дедің ғой өзің аузыңда. Болат, енді жауап бере кетейін саған. Сен айтып клубқа бармаймын, не істедің ғой? Мен айттым, өмірімде екінші рет барып көрдім, бірақ мен ол жақта ұзақ уақыт болған жоқпын, өмірімде екі рет бардым, енді бармаймын. Ал заведениеге келетін болсақ, ол заведение сендер де барып жатсыңдар. Не болыпты? Енді қара, кеше мысалы Ерасыл... Ноянмен дейтінде Ноян ол жағдайды кенженің өзі де білетін, және өзі келмей қалды ол жаққа. Ал Ерасылмен ол кенже де осы мемен жалпы таныстық кезінде бұл да клубқа да барды ғой басқа қыздарымен. Жоқ, енді жалпы айта кетейін, кенже нағыз ер азамат болғандықтан сенің сырттағы әрекеттеріңді эфирге шығарған жоқ. Енді қарашы, мен айтып отырдым, қателікпен деліп. Ерасыл эфирде отырып жоққа шығармағанда екеуің қарым қатынастарың болатын еді. Былай айтқанда Мариямның бірге жүріп, бірге тамақ ішіп жүріп, жүріп жүріп дейсің ғой, қайдағы жүріп жүрген, екеуі жүрген де жоқ қой, жұп та болған жоқ қой. Жоқ, ол сонда сыйластық деген қайда қалды сонда? Сол осындай адамдардан шығады да, жалпы ертең болашақта қазір осындай болатын болса, ертең тұрмысқа құрған кезде біреудің отбасын бұзып, жалпы қаншама балаларын жетімсіретін осындай қыздардан шығады. Неге жалпы болды, тыңдадық. Болат, сенің позицияң білем, мен қандай екенін. Өзің де сондай қызға кейін ғашық болып жатсаң, сол кезде сөзіңді қайтадан аларсың, иә, әзірше пока өз ойыңда қала бер. Бұл жерде мен айтатын нәрсем, Марико біріншіден
жұп болған жоқ бұл кіммен? Кенжемен. Егер кенже бірден сөз салып, бірнеше эфир жүрді ғой, созып, таныстық сүндеміз деп. Егер бірден сөз салып, Марико, ты моя больше ничья десе, онда Марико, вот сол кезде, сол Ерасылмен сөйлес, басқа да жігіттермен сөйлессе, онда оны басқаша қарауға болады дейді. Бұл жерде шөп салу деген енді ауыр әңгіме, қыздар. Шөп салу, шөп салу деген әңгіме болмау керек бұл жерде. Көңіл аударма демес, аударды ғой. Сыйлықтарын алып келіп жүрді. Барынша до конца тырысты. Марико қарай енді, ешкімнің жұбы емес, әркімнен внимание алады. Неге ешкімнің жұбы емес деп, онда кездесіп жүре береді ғой, үміткер болса. Сөйлесе береді. Қанша жігіт внимание Инстаграмда жазсын, өмірде танысын. Бұл жерде жұбы жоқ па? Имеет право танысуға сөйлесуге. Неге ол осында отырғаннан кейін қадам амал істемеске? Мысалы, қарап отырмайды ғой, бірген жерінің көзі қашан сөз салады екен деп. Жалпы сен өзіңнің үміткерің болған кезде сенің жігітің мысалы осында бір жігітпен имеет право да кездесіп жүрсе, оған қалай қарайсың жалпы? Жоқ, егер маған Темірлан келіп айтса, Жора, сол кезде мысалы, Жора, извини, маған мына жерде бір қыз ұнап қалды десе, мен ештеңке деймін, потому что ол маған ештеңке деген жұп болайық деп сөз салған менің әйелім болды деп айтқан жоқ. Жоқ, көңілің бәрібір бұл жер таныстық алаңы болады, таныстық алаңы болғанда барлығы имеет право танысып көр. Сен Кенже мен Гүлсезім, кешегі мәселе бойынша дау басылар емес қатысушылардың Марикоға деген біраз сұрақтары бар екен, менің де сұрағым болып тұр, Марико. Енді өткенде қатысушыларға өзің айттың, олай бір үйде жиналған дұрыс емес, мен ондай жерге бармаймын, таныс емес адамдар мен деп тиістің. Артынан өзің достарыңмен бір үйде болдыңыздар, қондыңыздар, одан кейін түнгі клубға барыпсыз. Жалпы енді ол өзіңіздің шешіміңіз ғой, өзіңіздің өміріңіз. Сұрағымында, мүмкін сіз сол Маликалардың туған күніне Ерасыл болмағаннан кейін барған жоқсыз ба? Оның қатысы жоқ, ол жаққа мен айттым. Енді ғана танысқан адамдармен бармаймын дедім. Менің ол достарым, мен 3-4 жылдан келе жатқан достарым болған, сенімді адамдар болғаннан кейін бардым. И және де ояққа барған себебім, мен Тараз қаласына, мен жәнде подругам кетіп қалды, мен жалғыз қалып қалғаннан кейін, мен сол ояққа барып қондым. Ал перепискаға келетін болсақ, ол переписка до кенже болған и после кенже болған. А кездесу ол... Сіздің сезіміңіз қызық нәрсе екен. Оған дейін сезіміңіз жанып тұрады. Сосын ол кісі мына жерге үміткер болып келгеннен кейін сіздің сезіміңіз өшіп қалады бір периодқа, одан кейін қайтадан жанады. Енді қыздардың сезімі сезім болды деп айтылды ма, Камила? Иә, айтылды. Сезім болды деді. Сезім болды дегенде ондай сезім болды деген жоқ. Ұнату енді барлығымыз ұнату болсын. Жоқ, ұнату ол негізі мүлдем басқа сезім. Ол махаббаттың ұшқыны емес қой. Бірақ сол ұнатудың кесірінен кенже мен екеуінің арасында ештеңе болмай қалған жоқ па? Жігіт өзінің тарапынан барынша гүлін де берді, тәттісін де берді, апаратын жеріне апарды, жабатын есебін жапты. Бірақ сонда да Марико қарай алмады кенженің жағына. Өйткені мына жүректе басқа адамға деген ұнату сезімі болды. Алдында Диана деген үміткері болды. Өте әдемі қыз. Иә, 19-да сөзі де анық, ойы да түзу, түрі де сүп-сүйкімді, бірақ та ұшқын болмады. Диана қасында күнделікті болды, макияжсыз да жүрді, сөйлесті де, бүйтті де, бірақ та болмады ұшқын. Енді біз оны мәжбүрлеп туындыра алмаймыз шынымен де. Марико кенжеге танысуға мүмкіндік берді. Ол мен жұп болған жоқ. Я, міне, осы бүгіннен бастап мен сенің қасында үнемі болам деп айтылмады. Я, танысайық деді. Кенжемен сөйлесіп жүріп, басқа жігітке хабарласу, басқа жігітпен жазысу шын мәнінде кішігірім бір көзге шөп салған сияқты болып көрінеді мен. Сен мен мына жерде бейтаныс адамдар дейсің. Бұл басқа адам негізі мына жерде отырған кезінде отырған қатысушылардың бірі. Яғни Марико үшін ол бейтаныс адам емес. Ол жерде 19-дағы қыз бәлкім барлығын дұрыс емес түсінді. Қалай түсінгенін білмеймін. Марико барлығын дұрыс түсінген сияқты меніңше. Гүлмира. Мен де ойламаймын. Марико бұл жерде тек қана өзінің ойын толықтай жеткізе алмай отыр. Және де бұлықта негізі кенже өзің бастадың. Сен қанша гүл берсең де, қанша көп көңіл аударсаң да, басқа қыздармен де дәл сол ана жерде билеп, жабысып жүрдің. Ол өтірік емес. Одан кейінгі мына Болаттың маған ұнамай қалған сөзі, осы Марико сияқты қыздар болашақта күйеуінің көзіне шөп салады деп айтып жатты, иә? Болат, вот сен сияқты сөзі басқа, тірлігі басқа жігіттер сөзбен айы өлтіреді. Бірақ қолдарынан ештеңе келмейді. Сен сияқты жігіттер... По факту айтайын.
По факту, мен қай жерден не айттым? Сен, мысалға, сенің типажындағы жігіттер сөзді өлтіріп жібереді да, бірақ... Жоқ, енді мақыл, өлтіреміз ғой өлтіруін, бірақ... Сен нақты қазір айтып жатсында, Марико болашақта кеуінің көзіне шөп салады. Не үшін, осында деп айтшы, халықтан да. Мысал, бұлай да, жігіттерге болады екен, гүлін сила болады екен де, одан кейін басқа қыздармен жерге құшақтасуға болады екен. А біз ол кезде ренжиміз, басқа жігітке повод береміз, а бізге болмайды екен, не үшін? Жоқ, Гүлмира, ол гүлпіл маған, қазір басыма теуіп тұрған жоқ, керек емес. Сен өткенде де жобада да сөйтіп айттың, бірақ болады осындай дейсің де, енді анығын ашып берші, болады осындай кезде, осы қызбен жүріп жүрген кезде осындай істеген еді. Сен сияқты жігіттер осындай болады, бетіме басып айтсаң. Сен сияқты жігіттер енді. Кіммен жүрген кезде мен? Әңгімен сояды ғой, былайша айтқан кезде ше. Болды, түсінікті осы. Былай қолдарыңнан ештеңе келмейді. Осы уақытқа шейін сен Мариямға ұсыныс жасадың, бірақ қолыңнан ештеңе келген жоқ, дұрыс па? А, рахмет болды. Сол сияқты ғой. Мен Мариямен жүріп жүрген кезде ешкіммен қарым-қатынас болған жоқ. Мариям өзі подтвердит деді ол жағынан. Ол жағынан мен өзіме сенімдімін, сондықтан да жалпылаған ұрап өтіп қажет жоқ. Былай жеке сөйлескенде де мен саған қарап таң қаламын, сен өз-өзіңе сенімсіз жігітсің. Өйткені болашақ әйелің саған сенің көзіңе шөп салады деген оймен жүресің сен. Осы өтірік па айтшы? Ой, мынау қиялдап кетті махалла. Мен жоқ, ой, бірдеңке жаң қиялдап емес, нақты тұра тұрыңдаршы, пожалуйста. Не ой, не ой десең? Жоқ. Нақты сен қазір ауыр сөз айтып отырсың, нақты айып тағып отырсың. Марико, сен болашақта күйеуіңнің көзіне шөп саласың деп. Жоқ, қарашы, мен ол не үшін айтып отырмын? Осындай іс-әрекеттер көзімізбен көріп отырмыз ғой, халықта көріп отырмыз. Өзінің ісімен дәлелдеп отыр. Сол секілді мен сондай нәрсе істесем, сен айтсаң болады. Қарашы, кенженің де іс-әрекетіңді көріп отырмыз. Сонда еркектерге ештеңе тимейді, ал қыздарға келеді де барлық сөз жапсырады. Гүлмира, жарайды, енді Мариконы қорғап отырсың, иә, Гүлмира? Ал бірақ Мариямға деген бұл іс-әрекет қалай болды жалпы? Өйткені Мариям бар екі ортада. Марико мен жаңағы ер жігітіміз клубта кездеседі. Мен Мариямды тастаймын, саған келемін деген әңгімелер айтылады. Мариям онда да үндемейді мысалға. Бірақ ақыр аяғында Мариям қалып тұр ғой, иә, екі ортада. Мариям, өзің не дейсің? Мына жерде Мариконы қолдап отыр ғой, Гүлмира, білмеймін, түсінбеймін. Жаңа Ақжарқын әпкеміз де осы жерде ақылын айтып бәріне сөйтіп отыратын. Кешегіде Ақжарқын естіген кезде маған келіп өзің айтқан болатынсың да, мен шокемін Мариконың іс-әрекетінен деп. И мына жерде келіп басқаша сөйлеп, екі сөйлеп отыр да, мен таңғалып тұрмын просто. И кеше мен үндеген жоқпын, себебі эмоцияда болдым да, мен не айтарымды білмедім. Мен бірінші ақылмен қорытып алу керек болдым да барлығын. Сондықтан ештеңе де үндемедім. Қазір мен бір айтсам қатты айтып кетемін. Менің орнымда басқа біреу или басқа қыз болған кезде Марикон тұрып шашын жұлып қолына беретін еді. Мен қайта рахмет айт, Марико, мен мінезімнің жақсы болғанына саған ештеңе айтпағаныма. Бірақ разлучница деп айтсам бір кем айтпаған болатын едім. Себебі мына жерде білесің да, менің сөйлесіп жүргенімді, менің ұнатып жүргенімді жігітті сен біліп тұрсың. Бірақ істейсің соны, менің көзіме қарап таңертең келген кезде мен бетінен сүйіп амандасып, Мариям, привет, қалайсың деп менімен сөйлесіп тұрады да, бірақ сыртымнан пышақ ұрып жігітпен кездесіп жүреді. Ол деген бір ең төмен іс-әрекет сияқты. Және де мен ойлаймын, алдында бірге кенже бәріміз отырған кезде көрді, мен Ерасылдың бүйтіп иығына басымды қойып, соны көре тұра қасына келіп, мен құшақтамайсың ба не деп. Мен ол кезде шынымды айтсам, білмеппін бар ғой, біртүрлі болып қалдым да. Бір сондай нәрсеге келтірдің, Марико. Ей, былай айтамын да, қалай ұялмай, қазір сен өзіңнің қатеңді мүлдем түсініп отырған жоқсың да. Өзінің қатесін түсінген адам, ол үндемей отырады, жарайды, кешірім сұрайды да үндемей отырады. Ал сен болсаң, каждый әшейінде үндемейтін, Марико, каждый бір сұраққа өзіңе қарсы келген пікірдің барлығына жауап беріп, өзіңе біреу бірдеңе десе, соның барлығына жауап беріп, қалай ұялмайсың ба сонда деген бір сұрақты қойғым келеді да. Білмеймін, мен үшін сенің кешегі әрекетің ең төмен әрекет. Еще келіп мына жерде сен ойлағансың да, Марияммен қазір тоқтатып Ерасыл маған сөз айтады, сосын мен әншеге Мариямды аттап кетіп әншеге отырамын деген оймен до конца келіп отты да. И Ерасылға соңғы кезде кімді ұнатасың деп сұрақ қойғанда Мариямды деген кезде бір тауы шағылып қалған сияқты болды да, содан жылап настроениесі болған жоқ та. Негізі сондай оймен келген, егер мен Мариямен тоқтатса, менімен отырғызса, мен ұялмай Мариямды аттап кетіп, бір женская солидарность деген нәрсені қалтаға салып ысырып қойып, әнжеге отырып аламын деген оймен нағыз бір ұятсыз адамның ойы сияқты мен үшін. Марико, сенің білем негізі қате істеген, бірақ ол жігіттің ондай болғанда мен кінәлі емеспін. Менен басқа қыздарға да тура сол әрекетті істеген болып тұр. Сіз саған кеше барлығын көрсеткен болатын. Мариям, сенен тағы да кешірім сұраймын, эфирдің сыртында да бағана да сенен кешірім сұраған болатын. Иә, білем, қателік істедім, енді бұл қателік орын алмайды, ренжіме деп тағы да айтқым келеді. Иә, Марико өз қателігін түсініп отырған сияқты. Ильяс, жалпы таныстық барысында басқа адаммен сөйлесу көзге шөп салумен теңестіріп отыр да, ол енді былай қарап тұрсақ логикалық тұраққа келмейтін зат та. Неге?
әрбір танысып жатқан адам бір-біріне мысалы шектеу қойу мәжбүрлі емес, ол не обязан, понимаете? Қыздарда жұмысым жоқ, қыздардың үйінде әкешесі бар, ағалар бар, ақыл айтатын, бірақ жігіттерге айтарым, мысалы осы бағдарламаға келмей тұрып, басқа қыздармен танысып сөйлесіп жүрген кезде, неужели басқа қыздармен сөйлесіп танысып жүрген жоқсыңдар? Бұлайды олар да, мысалы таныс, мысалы Ботамен де осында әңгімеде, осы жайлы өзіміз талқылаған болатынбыз. Ботамен біз қазір танысу деңгейіндеміз. Егер де Ботаға басқа жігіттер жасса, мен оған бірденке деп айтуға я даже не имею права. Маған да мысалы басқа қыздармен сөйлесе, ол да маған сөйлеуге ешқандай құқысы жоқ. Өйткені біріншіден біз жай танысып жатқан адамбыз. Ол менің қызым емес, мен оның жігіті емес. Қазір Ботаға көңілің ауып жүр. Таныстық барысындасыңдар. Сонда Ботаға өзге бір жігіт келіп көңілін білдіріп жазып жүрсе, сен үндемейсің? Үндемеймін. Не құралы қарайсың ба? Жоқ, жоқ, жоқ. Үндемеймін. Бірақ мен сізбен дәлелдеймін де, Бота тек қана маған қарайтындай. Әрбір ер азамат өзінің қызына берік болу керек сөйлесіп жүрген. Егер де сен сөзбен емес, сізбен дәлелдейтін болсаң, сенің қызың басқа біреуге қарамақ түгіл ойламайды да басқа. Тек қана сенімен сөйлессе. Надо так и делать. Ты мужчина, ты выбрал женщину, надо добиваться ее. Бірақ та, жарайды, жұп болдық, одан кейін мен Ботаға айтсам болады. Бұл кім деген спрос жасасам болады, бірақ таныса тұра, менің ол айтқаным ол енді. Серьезно, логикалық тұраққа келмейді ол. Ол жігіттер де біледі ол. Бота өзінен сұрайықшы. Ілияс дұрыс айтып отыр. Себебі мына жерде түсініспеушілік неден пайда болып жатыр. Адамдар ара қатынасты түсінбейді. Таныстық. Неге ол таныстық барысы деп аталады? Себеп адамдар бір-бірін танып біліп жатыр. Ешкімде ешқандай жауапкершілік жоқ. Не үшін жаңа Марғұлан мен Ақбота жұп болғанда сонша қуанып жатырық? Жұп болғаннан кейін ат айтып тұр, жұп деп бір-біріне жауапкершілік алады, дұрыс па? Сол мәселені кенже түсінбеген болар. Таныстық барысы немесе жұп болғаннан кейінгі мәселені түсінбей, сол үшін қызға ренішін білдіріп, сөйлеспей, соның бәрін шорт кесіп отырды. Бота, онда неге сенің құрбың ренжіп отыр Марикоға? Олар да жұп болған жоққа, тек қана таныстық барысында жүрді, бірақ Мариямның шын мәнінде бұл ситуация жүрегіне тиді. Марикоға реніші бар. Мен мына жерде айтып отырған мәселе кенженің жағынан айтып отырмын, неге таныстық тоқтадым. Ол кенженің дұрыс түсінбегенінен, таныстық мәселесі мен жұп мәселесін шатастырғаннан. Кенже мәселесінде жарайды, ал Мариямның мәселесінде? Ал Мариямның мәселесіне Мариямға мен толықтай келсем, себебі оларда қалай айтсам болады, енді жұп болуға қадам басайын деп отқан жерінен, оларды енді таныстық болып жатқан жоқ Марико мен кенженің сияқты. Оларды уже келесі деңгейге өтіп бара жатқан, бүкіл ел көріп жатқан. Бұл жерде ше келесі деңгей емес дегенде ше жеке-жеке алып қарамайықшы. Бұл жерде вообще алып қарайық. Бір Марико, былай қарап қалсаң, Кенжебек, Ноян, Ерасыл, олар еще оның ішінде Мариям бар да. Мен кеше негізінде осы теманы айтып шырылдаған болатын, ей Мариям не жырпылдап жүрсің деген сияқты. Сол кезде ешқайсысы үндемеді, барлығы ойбай кім еді? Ерасыл, сен не істеп жүрсің, ер азамат емес деп жабылып кетті. Бәңілден айтып жатыр, бұл жерде ер азамат апускат етпеу керек, өзіне ғана қабылдау керек деген. Жоқ, бұл жерде ана бір сөз бар еді, мақал бар еді ғой, тана жібін үзбесе бұға көзін сүзбейді деген сияқты. Бұл мәселеде емес қой, Ерасылдың тек қана Марикоға солай жасаса, сен соны солай айт. Бірақ Ерасыл тарапынан ол тек қана Марикоға емес барлығын жасалған. Жоқ, Марико, я, Ерасылға барлығын жасаған, бірақ Марико оған атқыз айтқан жоқ қой. Ерасыл, я, я, десе, ол да арғары, я, я, кеттік деген сияқты қарсы болмай тұрды қой. Бұл дау қашан бітер екен білмеймін. Мариконың айтар жауабы бар ма? Меніңше бар сияқты. Жарнамадан кейін көреміз, алыстамаңыздар. Ассалам алейкум, Уса. Уалейкум ассалам. Қа, десалық қалай? Жақсы салға. Жұмыс қалай? Әрхамдулла. Кейде барсың, кейде жоқсың? Енді. Жұмыс барысымен. Өмір ба? Өмір. Марикоң жағдайын естіп бердің жалпы кеше? Шет шығасың, қазір енді түсініп отырмын, бірақ әлі толық ситуацияға кірген жоқпын. Сондықтан да дәл қазір. Ештеңе айта алмайсың, иә? Шорт кесіп бірдеңе айта алмаймын, бірақ енді өзімнің ойымды айтатын сияқтым негізі, мына жерде кішкене шет жағасын. Иә, Ерасыл Мариямға келмей тұрып, Марико екеуі бір күн бұрын кездескен екен. Одан кейін Мариямен кездескен кезде Марикомен бірге клубқа барған екен. Кейде соның барлығын айтып, екеуі ұрысып, қоштасып, жұп айырылды айтқанда. Негізі
осы кезде жаза деген нәрсенің жоқтығы мені кішкене қынсылтады. И қыздарын көп айтады, Ерасыл бізге де жазды дейді. Шақырды кездесуге дейді. Кеше эфирде көп қызға жазыпты. Кына негізі екеуінен де бар сияқты негізі. Жігіттен де, қыздан да бар сияқты. Екеуіне де, ну, бір шара қолдану керек сияқты. Ондай жағдайда. Себебі бұл бір нәрсе қайталанса, келесіде міндетті түрде қайталанады. Бір болған нәрсе. Қатысушылар бір-бірімен жүрмесін деп атыр. Қосыламыз. Әлібек айтшы, Мариконы жобадан шығарсын дейді. Айтамыз, е? Қосыламын. Жаңа шай айтқаным ғой, бір-біріне қосылса шығар көрек, е? Жоқ, жалпыдай жаңағыдай нәрселер мен білмеймін, ақылға сыймайтын нәрсе негізі. Біреумен кездесіп жүріп, мына жақта деген нәрсе, ол вообще жобаның несіне сай келмейтін нәрсе. Ал достар, Мұсаға қоятын сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар, мына жақта Марико қарап отырса қан. Келсем деген. Жалпы үміткер шақырсаң болады. А, құрметті достар, ассаламу алейкум, барақатыңыз. Талаптарын тағы қайталап кет. Әдемі, сұлу, иманды, пысық. Қазірге осы. Ең басы бір-бірімізді түсінсек болған. Қазір талаптарым осы дейсің ғой. Қазір талаптарым осы. Бірінші келіп ал, сосын көреміз. Келіп ал. Бірінші үміткер келіп ал, сосын көремін десең, талаптарын қоямын. Иә, Алла бұйырса, аха. Ұялмаңыздар, құрметті қыздар, бұл енді өмірдің саудасы дейді. Мына жерге келу, ұялу, қазір адам өзін ғана ойлау керек. Болашаққа қадам неге бастамасқа. Сондықтан да бір болақта сіздер күтемін. Мұса, биыл точно үйленеді дейді. Жалпы бұл бағдарламаға келген себебім де сол. Үйлен үшін келдің ғой. Иә. Мен басында айттым ғой, жалпы жеке өміріме деген немқұрайлы көзбен қарап кеттім. Жұмыс, жаңағыдай ары-бері. Сонан кейін кішкене мына жерде тиянақты қыз болса, кездесесің, көңіл бөлесің. Сондықтан үйлену керек маған. Уәде бере аласың ба? Точно үйленемін осы жыл деп. Қыз келсе, көңілінен шықса. Мен басында айттым, егер менің адам болса, мен көп осы созбаймын бұл нәрсені. Не өзің айттың, 3-4 күн дедің бе? Мен иә шешімді қабылдаймын, уже ары қарай уже ата аналардың, құдалардың процесі бар ғой, ол қаншаға созылатынын білмеймін енді. Бірақ дайымыз. Мұса аға, намаз оқисыз ба дейді, ұл болсын. На, Гүлжан жазыпты. Жоқ. Жасыратын нәрсе емес негізі. Иә, құдай қаласа, бәрі орнымен болады, иә. Ниет бар ғой. Аха, уақыт бол Мұса, мұғалім қыз келсе жіберіп алма дейді. Жалпы мұғалім қыз келсе. Мен негізі жалпы қыз баласының мұғалім және де медицина саласында жүрген қыздарды мен қатты құрметтеймін. Себебі ол болашақ балдардың тәрбиесімен жалпы халыққа шынымен пайдасы бар мамандықтардың бірі, иә. Шынымен мамандық. Керемет. Егер клубта істеймін, түн ішінде осындай жұмыс істеймін десе. Ал енді дәл осы сәтте мынандай болады. Әр кімнің жағдайы мүмкін ол басында клубтан бастауы мүмкін жұмысты, кейін бүкіл елге пайдасы тиетін өзгеріп кетуі мүмкін. Сондықтан да ең бастысы ол қай жерде жұмыс істегеніне байланысты емес, қандай тәрбие алды, бойында қандай адамгершілігі. Ол қай жерге тастасаң да ол тәрбие жібермейді деп ойлаймын. Сондықтан да адам өзіне байланысты негізі. Өзің өзгерте аламын дейсің ғой. Жұмыс тауып беремін дейсің ғой. Мұса оңайлықпен үйленбейді ау дейді. Таңдап қалған деп жатыр мына жақта. Енді мен дәл осы жобаға келіп, халықтың пікіріне көңіл бөлмеуді үйрендім. Себебі халық айта береді. Олардың айтқан сөзімен мен жүрмеймін. Өзімнің мақсатым бар, сонымен жүремін. Иә, бұл жерде енді жақсы да пікір де бар, жаман да пікір бар. Адам сені танымастан айта береді ғой бірінші. Танығаннан кейін уже осындай азамат екен ғой деп сөйлейді. Иә. Мені білмейтін жандар, жалпы біреуді білмесеңіз олай пікір қалдырмаңыз. Себебі ертең ұл қыз асырап отырсыздар, сол нәрсе өзіңізге қайтып келуі мүмкін. Қазақ қыздарының жігіт үшін айтысып отырған өте жатқылық дейді. Характерің қандай дейді саған, Алмагүл деген кісі? Характерім... Яғни ашушансың ба? Негізі бірден көтеріліп кетемін жаңағыдай нәрселер болса. Бірақ барынша сабырлы өзімді сондай ұстап отырсам. Кірісіп кетесің бірем, беріліп. Иә. Ну, өзімдікі мен беріп қоятын жігіт емеспін жалпы. Ал бірақ барынша ақыл. Жынданғанда төбелесіп кетіп, ұрып жіберіп. Ондай болған, ондай нәрселер болған. Шыны керек, иә. Жақсы, сонда біреуді ұрып жіберме. Сәттілік. Ортада кенжемен Гүлсезім.
Бірақ әңгімеміз таныстық жайлы емес, кешегі дау мәселесі таусылар емес. Малика, жарнамаға дейін сөз сенде еді. Я мен жаңалды айтып отқан тұғым, то, что егер де Ерасыл жоқ деп айтпағанда, я дегенде кімнің Мариконың қарсылық болмайды ешқашанда. Негізінде былай қарап тұрсаң, любой қыз баласы, мысалға Мариям мен Ерасылдың сөйлесіп жүрген білген кезде, Ерасыл Марикоға жасы любой қайды, сен қуасың ба дейді ғой, сен Мариямен сөйлесіп жүрсің, еще мен Кенжебекпен сөйлесіп жүрмін, мен сенімен не үшін жырпылдасып сөйлесуің керек, әр ойына айналайын бар, миымды ашытып па дейді ғой, бұл сияқты, ойбай, я клубқа барайын деп едім, Каляннеға барайын деп едім, или болмаса не деді, қай жаққа бар, тағы да бір жерге барайын, өзім қалайсың, бүгін шыға алмаймын дедің ғой, өзім кетіп қалдым деген сияқты әңгіме жазбайды негізі қыз баласына. Сосын бәрі елес айтып жатыр, мен қарсы болмаймын, егер де менің қасындағы сөйлесіп жүрген қызым, неғыз, любой өзінің выборын уважать ететін адам оны нәрсеге допускать етпейді. Сен менімен сөйлесіп жүрсің, сен мен не ақымақ қып тұрсың ба, менімен де ойнайды екенсің, анамен де сөйлеседі екенсің, еще тағы оған ладно ладно деп қарсы болмайды дегені, это өзінің выборын не уваж, өзінің таңдаған адамына деген сыйластығы төмен деп ойлаймын мен негізінде, егер сондайға рұқсат беріп тұрған адам. Марико, жаңағы неге айта кетсем, мен білесіздер, осы Ерасыл осы жаққа шыққан кезде ол теманы өзім қозғадым, және де өзім жазғаным барлығын айттым, осы жаққа редакцияға өзім жалпы перепискалардың барлығын бердім. Айтам да, бұлай маған ғана жазған жоқ, бұлай басқа қыздарға да жазды. Бұлай мен шығармасам да мына жаққа, может, үйтіп тура осылай басқа қыздар да саған, басқа қыздарға да үйтіп жазып келер ме еді? Марико, сен алғашында ол кісіден сұрап алдың ғой, Мариямға деген сезімің бар ма деп алдын ала? Бар деді, содан кейін жібердіңіз ғой аттың басын. Мен оларға ол жақта емес, мен Марико, ол сен, ол тақырыпты сен өзің шығарған жоқсың. Мен барып, мен түнгі клубта екеуінің бірге қыдырғанын біліп қалып, мен келіп айтқан болатынмын редакцияға, осылай-осылай болғанын білген деп. Содан кейін барып сен айттың, оған дейін егер мен барып біліп қалып, барып айтпағанда, сол күні мен білмей қалғанда, жұма күні тым жақсы жабылып кетіп, дальше екеуің сыртта жүре беретіндер ғой. Неге өтірік айтып отырсың, мен айттым деп. Сен айтқан жоқсың ештеңе, мен біліп қалдым бәрін, содан кейін мен барып айттым. Просто бүйтіп мына жерде үндемей, мен үндемей көзімді бәріне жұмып қарап отырған сайын басқа шығатын болдыңдар ғой тіпті. Жоқ, соған айта кеткім келіп отыр да. Мен мына жаққа, иә, сен бастасаң да барлығы мен өзім айтып бердім, қалай болды солай болды. Ал неге онда сен Ноянға айтқансыңдар, жасырып Мариям біліп қалмасын деп, екеуің де сөйтіп айтқансыңдар, Ноян сендерге обещание берген, Мариямға айтпаймын деп, бірақ Мариям біліп қалсын деп, Ноянға именно мен айтқан жоқпын. Сен айтқан именно екеуіңе Ноян обещание берген, переписка бар, мен көрсете аламын, Ноянға жазған. Марико мен Ерасыл маған айтпашы деп өтінді деп жазған перепискасы бар именно. Мен ондай айтқан жоқпын, оны Ерасыл айтты. Ерасыл, тағы да жаңа ақпараттар шығып жатыр ортаға. Бота, жаңа менен сұрап жатсыңдар ғой, Мария мәселесіне қалай қарайсың деген сияқты. Мен мына жерде айтып өткім келеді, бұл жерде Мариямның оқиғасында жаңағы бүкіл кінә Ерасылдан болып тұр. Ол тек қана таныстық емес, бүкіл қыздарға сезім білдіріп жатқан, иә. Мариям, сен мына жерде отырсында кімге, Марикоға қарсы шығып, қарсы сөйлеп отырсың, иә. Сен керісінше Марикоға рахмет айт. Егер Марико мынаның бәрін айтып бұл мәселенің басын ашпағанда, сен мүмкін оны жұпып кетер ме едің? Бота, бір минут. Егер мен осының бәрін өзім біліп қалмағанда, бұл ашылмайтын еді, Марико айтпайтын еді. Мен не үшін рахмет айтамын? Мен өзіме рахмет айтамын, то, что біліп қалдым. Сосын бота, тағы бір нәрсе, кеше ғана сыртта просто мына жаққа келіп неге басқаша сөйлесіңдер деймін да, кеше ғана мана ғана сыртта маған айтып жатыр едің ғой, Мариконікі дұрыс емес, Мариям сенің обидыңды түсінемін деп. Мариконікі дұрыс деп айтып жатқан жоқпын, ситуацияға қарашы, мен Мариконікі дұрыс деп айтып жатқан жоқпын. Ситуацияға қара, егер Мариконың мәселесінде осындай ол бармағанда, ол жерде бұл әңгіме болмас еді. Осы жобаның арқасында, Мариконың осылай айтқан сөзінің арқасында сен адамның қандай екенін білдің. Қазақстанда қаншама отбасылар бар, осылай білмей жатып үйленіп алады, бала шағалы болады, кейін біліп жатады күйеуінің сондай қыдыратынын, жүретінін, қаншама отбасы осыдан кейін құртылады деген сияқты. Бұл мәселе шықты, дұрыс деп жатқан жоқпын, мәселеге бұл ситуацияға рахмет айтшы негізінде. иә мен кеше де айтып кеткен болатынмын, осының барлығын тап бүгін білгеніме рахмет деп, аллаға шүкір айтам мыңда бір деп. Просто мына жерде сендер түсінбей тұрсыңдар да, мен егер біліп қалмағанда бұл ашылмайтын еді деген нәрсені сендер просто түсінбей тұрсыңдар. Әрбір өтіріктің
Басында ол егер маған жанашып атқан адам болса, басында айтатын еді, маған Мария мұстым жазып жүр депші. Ол басында үндемей-үндемей крыса ұқсап жүріп-жүріп кетті. Ең соңында ұшы тірелген кезде ғана барып айтып тұрды. Крыса де барып кетпей қой, Мариконың тарапынан ол Марикоған айтып отырды, басқа қыздар айтқан жоқ. Именно Марикоған айтып отырсон. Негізі бұл қаншама қызға айтылған мәселе. Басқа қыздарға ойып кездесіп, екеуі махаббат болып жүрмеген сыртта, понимаешь, бота. И до меня олар болған құндыздар айтты ғой, маған дейін, маған үміткер болып келгенге дейін болған нәрсе. А мынау прям үміткер болып жүрген кезде болған нәрсе ғой. Мәселеге реально қарашы, негізінде бұл шынымен де Ерасыл олай жасамағанда Мариям да басқа қыздарды ондай болмас еді. Бәрі мәселе Ерасылдың қандай екенін танып білдің. Барлық кінә жігіттен. Бірақ 50-50 болып тұр. Сенің де атың аталып кетіп жатыр ғой жаным. Сен сол мен Мариям түсінбей отырмын да кішкене. Сөз тыңдай ғой жаным. Мен бұл жерде сен кенже мен Мариконың арасындағы ситуацияныға айттым мен. Марико имеет право басқа жігіттерден внимание алуға, екеуі жұп болып жүргендегі. Ал сен мен тосты Ерасылдың арасында болған, я, Марико кінәлі деп мен кеше де өзің естігенде барлығын айттым, я. Бұл тарапта да ботантта шынымен де қолдап кеткім келіп отыр Мариямша. Сен өзің білсең де, әйтеуір басқа біреу жеткізсе де, бұл нәрсе ортаға шықты. Мен қазір бір болайық жобасына мыңда бір алғыс айтқым келіп отыр. Осылай міне бізге келген ер азаматтардың барлық шындығы ашылып, шынымен де үйленуге келді ма жоқ әлде басқа нәрсе үшін келді ме, барлығы осы жерде анықталады. Соған қуанып отырмын да. Сол үшін Мариям қуан, наоборот, өстіп басқа қыздардың бәріне жаз. Неге ол сен даже Ерасыл до тебя болса да неге келіп айтпады? Мысалы просто сен бәрі сұрайтын едің ғой, неге жаздың? Сен не қызғұмарсың ба, түсінбедім, неге сондай болды? Мысалы мына жерде кеше де бота айтты, ботаға жұлды құндызға жазғаны бар. Соның бәрін сен да саған келген күннің кезінде айтса да сен по-любому ойлан, тоқта Ерасыл, давай сөйлесейік деп әңгіме басқаша болар еді. Марико енді бұл жерде кішкене ақымақтық танытып отыр ғой, енді жас, кішкентай, түсінуге де болады. Бұл жерде бір бірлерінің арасына кешірім сұрағандар, Марико кешірім сұрады, Мариям кешіргенің де дұрыс, пендеміз ғой барлығымыз. Ертең бұндай жағдайға любойымыз түсіп қалуымыз мүмкін де, бір бірінен кешірім сұраңдар. Өйткені бұл бағдарламада барлығымыз отырмыз, шынымен де күтіп отырмыз да. Мен бұл жерде бар ғой кішкене бір реніш емес, бір ашуым келіп отыр да. Ер азаматтардың қолында, қыздаршы, сендердің қолдарыңда ештеңке келмейді. Бұл жерде барлықтан көздерің мөлтілдеп, шынымен де ер азамат күтіп отырсыңдар да. Сендер қанша шыққыларың келседі де, шынымен ол болмайды. Өйткені ер азамат не, қазір любойыңа кесінде екі апта достойно ухаживать етсіз, достойно. Любойымыз шығып кетеміз, даже Марико 19-дағы Марико шығып кетеді, шын айтты. Біздің қолымызда емес ештеңке, ер азаматтардың қолында. Сондықтан да мына көрерменнің көгілдір ар жағында отырған ер азаматтар нық қадам жасап, шынымен де үйленуге келіңіздер, шынымен басқа ойнамаңыздаршы біздің қыздардың сезімімен. Мен сол үшін сіздерден өтініп сұраймын, шынымен де екі апта достойно ухаживать етіп, достойно дәлелдеңіздерші сезімдеріңіздің бар екеніне. Біз шығуға дайынбыз, мықты ана, мықты қыз атануға, мықты келін атануға дайынбыз. Сондықтан да ойнамаңыздар. Бірақ кейде сіздер, Ақжарқын, сол екі аптаны да бермейсіздер ғой адамға. Бір кездесуден қайтарып жіберіп жатырсыздар ғой. Ол ер азаматтар қай уақытта көрсетіп үлгеру керек? Бір кездескеннен бастап па? Сезім бар жерде неге? Мысалы мына кіммен, бағана кім болды? Марғұлан мен Ақботаның арасында бірінші кезекте сезім бар. Марғұланның қолында бар. Қазір алам десе Ақбота иә дейді. Кенже мен Ақбота Гүлсезімнің арасында сезім бар. Кенже алам десе Ақбота қазір үйленеді. Сол сияқты Мариям сол кезде үш эфирден Ерасыл үйленейік деп ұсыныс жасаса, Мариям иә дейтін еді. Иә дейтін еді. Сезім болды ғой өткен басында. Ұнату болды ғой. Жоқ, айтып отыр да, Марико кішкентай жастықпен деген сияқты. Негізі мені кішкентай деді, бірақ Марико мен екі жас кішкентай. Марико мен екі жасқа кішкентай. Бірақ ол мына жерде бүкіл жігіт қыздар Мариям бәрінің басын қатырып жүр. Негізі кішкентайлығымен қоймай, ол кішкентаймын деп тұрған жоқ, ол бәрін істеп тұр. Өз ой санасы, ақыл ойы жетіп. И содан кейін бәрін айтып отыр, Жора әпке ренжімеңіз, бірақ айтып отыр да, внимание жетіспейді. Онда үміткеріміз келсін, үміткеріміз бар да, бірақ бізге үміткер вниманияны бере алмайды. Тоған айтып қойшы, пожалуйста. Сен ол жерде үміткер вниманияны бере алмайды. Жоқ, жоқ, былай ғой. Басқа жігітпен сөйлесейік онда. Айыптамасаңдаршы, адам бекерде бекер неге оған? Сендер қазір барлықтар Марикоға жабылып отырсыңдар. Олай болмайды негізі. Жоқ, мен өз ойымды айта кетейінші. Бағанадан бері үндемей отырдым да, мен екі тарапты да түсініп отырмын. Айыптап отырғандарды да түсініп отырмын, жалпы Мариконды да түсініп отырмын. Мысалы, сіздер негізі сөздеріңіздің жаны бар. Неге сен бір мысалы кенжемен таныстық үстінде болып тұрып, неге мысалы Ерасылмен ондай деп? Мен бұл жерде бір былай түсініп отырмын бұл ситуацияны. Марико кішкентай деп түсініп отырмын. Содан кейін Ерасылдың бұл жерде қыздармен дұрыс кішкене сөйлесе алмайтыны деп түсініп отырмын. Ол барлықтарына қарындас деп қабылдаймын деп, кеше барлықтарына моя девочка деп жаза беретіндігінен барлықтарына емес, тек Марикоға жазды.
Жоқ, мен енді кеше көрсетілді ғой мына жерде скриншоттаршы. Сол жерде де жазылып тұрды ғой жүректер. Мен соған қарап кеше Ерасылға кішкене көңілім қалды. Бірақ түнімен ойланып кішкене мынандай ойға келдім. Может быть, Ерасыл қыздармен сөйлесе алмайды деген ойға келдім да. Және бұл жерде сендер Мариконы үйтіп қатты үйтіп сен шөп салдың деп айтпаңдар. Әлі оның болашақ өмірі бар, өмірі бар алда. Әлі 19-ақ жаста әлі қаншама адам көріп отыр бұны үйтіп жоқ нәрсені үйтіп оған атылудың қажеті жоқ. Әлі күйеуге шығады. Әлі қаншама адам көріп отыр, үміткер келеді дегендей сияқты ғой. Үйтіп қатты айтып таппаңдар. Иә, интрижка болды. Интрижка болды, одан артық ештеңке болған жоқ. Ода тұрған ештеңе жоқ. Бұдан да кешірім сұрап отыр. Кішкентай деп отырмын ғой. Барлығы басынан басталады негізі. Адамды білесің бе, не түзейді? Таяқ түзейді. Тәрбие түзейді ғой, түзейді ғой. Тәрбие басынан басталу керек. Адам нарушение жасады ма, оны жазалау керек сол кезде. Ол екінші рет сол нәрсені істемейді. Сондықтан екіншіде тағы айтып отырмын жаңағыдай. Біреумен сөйлесіп жүрген кезде екінші басқа жақтан внимание қабылдау деген Ақжарқын, мен мүлдем түсінбеймін ондай нәрсені. Ол өте дұрыс емес нәрсе. Мысалы жаңа Илья сен айтып отырсың да, басқа бір жігіт мысалы ботаға ұнайсың деп айтса, мен оған қарсы емеспін. Емес, сен қызға бардың ба, сен сөйлесіп жүрген адамың бар ма деп сөзін алдың ба қыздың? Болды. Ол сенен басқа адаммен сөйлеспеу керек. Достойны тірліктер істемей ма мысалы? Ол кезде ер жігітті қолдатып бар ма? Допустим, екеуі танысып жүр, сырттан да внимание қабылдауға ол құқығы бар дейді да. Эфирден кейін басқа бір жігіт келеді да, мен внимание саған берейінші дейді. Кетті киноға барып келді, анамен барып басқа жаққа барып келді, паркке барып келді. Ол қалай түсінуге болады? Мен сөйлесуді айтып отырмын. Бірнеше внимание қабылдау. Бұл моментте сөйлесуді айтып отырмын. Жоқ, ол өтірік. Сендер сонда барлық қыздармен сыртта да былай да былай десе, сендерге можно? Сен папа қыздар неге? Мына кезде мысалы сен биттіңдер. Сендерде жаңада сен кім Гүлмира кімге? Болатқа сен жала жауып отырсың жаңа сен. Болат 100% білмейсің сен біріншіден. А, Болат Мариконы 100% біле ма? Ол да жала жапты ғой. Елдің алдында болған нәрсені айтып отыр. Елдің алдында бүкіл халық біліп отыр. Ол да елдің алдында айтты ғой, сен болашақ жар болған кезде күйеуіңнің көзіне шөп саласың деп, дұрыс па? Ол бірінші жекеге шықты, одан кейін мен айттым. Бұл жерде қара, жеке сен бұл жерде ештеңе түсініп отқан жоқсың. Бұл жерде былықтың бәрін бастаған кенже, мына жерде қыз сен көрген жоқсың. Қыздардың бәрімен құшақтас жабысып жүрді. Одан кейін Марико неге басқа жігітке повод бермейді? Ол сен емес, ол кенже сен емес. Сен достойный жігіт шығарсың, кенже ондай емес. Жоқ, қара. Жарайды, мен айтайыншы. Осы бір минут маған уақыт беріңіздерші. Мысалы, қазір маған тиіп отыр да сөздің. Мен мысалы ол дүниенің барлығын білдім. Жаңа Марико айтып отыр ғой, мен айтқым келген жоқ соңына дейін, бірақ менің жеке мүддеме тиіп отырсыздар. Марикомен мына жерде сөйлесіп жүрген мен білемін ненің не екенін. Жаңағы Ерасылмен болған дүние, жаңағы перепискалардың бәрі менімен сөйлесіп жүрген кезде болған дүние. Сен ол кезде өтірік сөйлеме, даталары бәрі көрініп тұрды. Кеше бүкіл халық көрді, айналайын ау, эфирді қайталап қарасаң көрінеді. Біріншіден саған осының барлығы ұнамай жатса, неге сен әлі күнге дейін Ерасылмен соншама доссың? Кіммен достың? Саған осының барлығы соншама ұнамай жатса, неге сен Ерасылмен достың? Сол түнгі клубқа Ерасыл сені де шақырды ғой. Мен барған жоқпын. Өйткені мен сөйлесіп жүрдім, мен ара қатынасымды тоқтаттым осы жерде білген соң. Шұғылып көтергім келген жоқ мына жерде мәселені. Жай ғана жылы жауып, бұл қызбен ары қарай сөйлесудің қажеті жоқ екен деген мақсатпен доғардым ара қатынасты. Неге мен шақырылды? Ол жерге негізі шақырған адам мен Мәскеуге ұшып кетемін деп Ноян болатын шақырған. Сондықтан Ноян шақырды, оған да отказ бердім. Содан соң жәйткеніп маған жаңа Ерасыл соқты, Ерасылға да отказ бердім. Мариконың болатынын мен білдім. Мариконың түннің бір уақытында сол жерге баратынын да білдім, бірақ сондықтан мен барғым да келген жоқ. Мына жерде мен осы дүниенің талқыланғанында қаламадым. Барғым келген жоқ, себебі үміткерім бар. Үміткерім бар, ол біріншіден, екіншіден ол жерде Марико бар. Не істеп жүргенін білмеймін, енді Мариям мен Ерасыл сөйлесіп жүр мысалы. Ол дүниенің бәрін білгеннен соң мына жерде маған ренжішің бар ма, айтшы, мынадай дұрыс жасамадың, үйтпедің деп. Жазбалар 30-шы тамыз және 7-ші қыркүйек аралықтарында болған. Сөйлесіп жүрдіңіздер ма сол кезде? Біз сөйлесіп жүрдік ол кезде. Айналайын-ау, біз эфирдің басында бастадық сөйлесіп. Мейлі қанша жоққа шығарсаң да, анау даталарды сен ауыстырып тастай алмайсың, цифраларды. Ол айқын нәрсе. Содан соң және де жаңа бір қыз мына жерде сөйлесіп жүріп, басқа внимание жетпесе басқасымен барайық. Қалай түсінемін мысалы, Ілияс айтып отыр басқа. Онда мына жерде не істеп отырмыз? Бір-бірін не үшін бір-біріміздің уақытымызды алып отырық? Внимание деп үй алып берейік па бірден? Машина алып берейік па? Бизнес ашып берейік па мысалы бірден жасаңдар деп? Әжептеуір бастапқы қадамдарды жаймен жасап жатырық. Кішігірім ретінде мейлі біреуін керемет қылып беретін шығарсыңдар, біреу бере алмайтын шығар. Қара мысалы халықта бар, мысалы халықта әртүрлі жағдайдан туады, әртүрлі отбасынан шығады деген сияқты әртүрлі жағдайлар бар. Мына жерде мен жасай алады екенмін деп мысалы бүйтіп дөп басып айтудың қажеті жоқ деп
бойлаймын. Қазір менің құлағым айтып жатыр да редакциядан. Сіздердің ара қатынастарыңыз 2-ші қыркүйек күні басталған еді. Ал жазбалар бойынша 30-ші тамыз бен 7-ші қыркүйек аралығында болған жазбалар. Демек, кенжемен ара қатынас болып жатқан кезде таныстық үстінде Ерасылмен жазбалар болған. Мен соны айтып отырмын, мен жаңадан бері үндемей отырмын. Бірақ Гүлмира, менің жаңа жігіттік намысыма тисер алдында бірінші ақты қараны біліп ал. Мен сені ешқашан жаман деп айтқан жоқпын. Гүлеке деп жаңа Малика мен қырылып отырған кезде сен ешкім сыйламайтын кезде мен сені сыйлаймын деп отырған адаммын. Жоқ. Бірақ мына жерде ақ қараны ажырата алмай жатып, адамның бетіне топырақ шашпа. Сіздер былай қараңыздаршы, біз қыздар қызғаншақ боламыз. Сен қанша гүл сыйлап, жаңа көңілің білдіріп жатсаң да, сен мына жерде құшақтасып биледің. Жаңа қанша мәрет қайталап өтіп отырмын. Мен қайсың, мен жеке. Мінезі сабырлы деп. Жарайды. Басқа қыз болған кезде саған көрсететін еді. Сен түсінсе, ол қызғанды. Былықтың бәрін кенже сен бастап алып, енді не ап мойындамай отырсың. Жарайды, солай болсын. Мен ботамен кімге бір жерге шақырып, сенмен кездестім ба жеке бота? Билеген қыздарды айтайын. Мен көпшілікте осы жерде барлығын билейсіңдер. Сол кезде мен де биледім. Соны видеоға түсіріп, мына жерге басқа жердегі биді мен айтпай-ақ қояйын. Мен өз көзіммен көріп, мен сен қасыңа барын бұлай билемеш, мен ертең саған Марикоға айтып беремін десем, ой Гүлеке білгенін істеші дедің. Ол мысалға менің жігітім дәл солай жүретін болса, енді билегенмен бір-бірімен жүректер жіберіп билеген жоқсың. Мен көрген нәрсені айтамын. Сөйлесіп түнгі клубта немесе басқа жерде кездесіп жүргенің айырмашылығы аспан мен жерде. Жігіттер қазақ қыздарын қорғау керек, қазақ қыздарына жаңағы ие болу керек деп айтады да, бірақ бір-бірімізбен соғыстырып, бәріне бірдей көңілін айтып, бәрімізбен құшақтасып билеп, осылай бір-бірімізді ұрыстырады. Сен Болатқа Мариконың жеке басына шығып кеттің, намысына тидің деп дей отыра, кенженің де намысына тиіп отырсың ғой. Өйткені бәленше жігіт ол достойный, ал кенже ондай ер азамат емес деп, оның жеке басының намысына тиісіп отырсың. Олай айтқаным жаңа Мұса ашуланып кетті де, жаңағы достойный болу керек, биту керек деп, мен Мұсаға түсіндіргім келді осыны. Ол негізі басында былай болған. Менің мысалы бақшама бір тасты лақтырып жібердің, білесің ба? Өте дұрыс айтасың. Мына жерде болған негізі ситуация, просто пікіріңді айтсаң болады. Сен ананы мынандай қылып жібердің, мынаны мынандай қылып жібердің де, араласып жүрген ертең бір неде дастарханда отыратын адамдар бұлар ше. Ал Мұса, мен соны саған түсіндіргім келді. Мен ситуацияны мен өзімше түсініп отырмын, бұл жерде ше. Түсіндік қой. Мен бір ауыз айтсам бола ма, иә? Ең әуелі бағана айтқым келіп отыр еді. Мариям, сіз Марикоға дым ренжімеуіңіз керек негізінде. Бәріне кінәлі жігіт баласы деп санаймын. Марико, дым ренжіме. Өмірде екеуің жалпы жан подружкасыңдар ма? Жан подружка емессіңдер, иә? Демек, қыз баласы енді Ерасыл сияқты ер азамат жазып неткеннен кейін ол бәрібір де ол адам жаңағы елестетеді да жұп ретінде деген сияқты болашағын көргісі келеді. Содан кейін ол неге айтпадың деп ренжіп отырсың ғой, ол кішкене эгоизм, қыздың ішіндегі эгоистігі. Сен жан подружкасы болған кезде айтатын ба еді бәлкім? Ол өзін қойып тұр да, сен емес, түсіндің ба? Сен сол жағында бір ауыз түсініп қойсаң деген ойым ғой. Одан кейінгі мәселе жаңа Елас бүйтіп айтқан жоқ ол деген. Егер внимание болғанда жазып сөйтетін болса, бұл жігітке наоборот мотивация болады, добиваться ету деген сияқты ше. Әрине ол егер ботадан взаимно ответ кетіп болғанда да жаңағы ответ жазатын болса, әрине қарсылығын білдіреді. Сен сол жақтан түсініп қойыңдар. Илияс, қарсылығын білдіресің ба? Ильястың өзінен сұрайықшы, егер инициатива ботаның да жағынан болып тұрса. Сенмен сөйлесейінші. Маған айтып жатыр ғой, қайдағы жоқ затты айтып жатырсыңдар деп. Солай айтқан адамдарға айтарым да, если вы слабохарактерный, неуверенный в себе люди, не надо винить других. Я мен өз өзіме сенемін, мен өзім қалайтын затымды алатын адаммын. Бірақ логикаға сүйену керек. Қызым емес менің. Как я и могу позволить что-то сделать? Қызым болса айтам. Болды, сөйлеспе, қоя сал. Бірақ та қызым болмай тұрып, мен оны шектеткенім, ол дұрыс емес. Ол сендер мен бір түсінбейтінім, жай танысып жаңағы сөйлесіп жүресіңдер да, и ол жұп деген ол жай сөз ғой, ешқайда тіркелмейсің да. Одан кейін де сен сөйлесіп танып біле бересің, жұп болғаннан кейін де дұрыс қой да. Ол изначально негізінде взаимно ответ қайтаратын болса, сен изначально қарсы болуың керексің. Сен бүкіл ойыңды маған бөл деп ше. Ал егер ол қыз баласына жай ғана жазу нелер келіп жатса, саған наоборот мотивация болады деймін. Қыз баласына ответ кетпеу керек. Маған қарай қарайтындай, оны сөзбен емес іспен дәлелдеу керек. Жарайды. Тағы да бір мәселе айта кетсем, бұл кімнің билегені, жаңағы кенже билеген деп отыр ғой, ол билеген туған күнде болған 11 сентябрьде. Қыз баласы 7 сентябр мен 30 тамыз арасында сөйлескен. После этого биледі. После. Понимаете? После этого биледі. Бірақ Марико айтады, мен оны ответка ретінде жасадым деп. Ол ответканы заранее жасап қойып, 3 күннен кейін несін күтті ма деген ой келеді да.
Данияр, рахмет. Назир, мандай отыр да, Ильяс, мен сұрақ қойшы. Бота, Ильяс, екен бір-бірлен негіз ұнатасындар ма? Жақсы көресіне ма бір-бірлерімді? Жақсы көремес, симпатия. Бағана, Камила ханым, Шынар ханым айтқандай, ұнату сезімі, махаббат сезімі екі бөлек зат. Я ұнаттым. Осы бағдарламаға көзіме түскен өзімнің талғамындағы қыздардың бірі болғаннан кейін мен Бота қадам жасадым. Мен қазір Ильяс танып біліп жатырмын, біз таныстық үстіндеміз. Енді былай да қараш, адам қызға қай кезде шақ жасайды. Қыз бен жігіттің екеуі көз бір-біріне түсті. Ол нағыз маған интересің оянды. Сен барып жігітсің ғой, қызға барып айтасың. Сәлем, сен мен осындай сен маған ұнап қалдың, сен сыртта сөйлесіп жүрген адам бар ма, немесе саған ухаживать етіп жүрген адам бар ма деп сұрайсың. Жоқ десең, ал одан кейін барып әрекетін жасайсың. Сенің басқа біреуге сен назар алған жоқ па деген сияқты. Жігітің бар ма деп сұрайсың. Иә, жігітің бар ма, немесе сөйлесіп жүрген адам бар ма. Жоқ дегеннен кейін барып сен іске кірісесің. А если сен ана біреумен сөйлесіп жүрсе, сен барып внимание аудара бер. Егер сен қыздың назарына түспесең, қыздың саған заинный симпатиясы болмаса, сен не істесең де осыған қарамайды ол пайызы. Сондықтан да мына жерде адам өзіне сену керек, ана мына емес, екі жақтан бір-біріне деген кішкене көзқарас болу керек. Дұрыс айтасыз. Қатысушылар арасында ондай сұрақты қоймай қоюға да болады, иә? Қатысушы болсаң, демек сенің ешқандай сыртта араласып жүрген жігітің де жоқ, сөйлесіп жүрген де адамың жоқ деген сөз ғой, иә? Иә, бірақ та осы жердегі барлық қатысушылар негізі таныстық алаңында отыр. Яғни олар танысып отыр. Бірден жұп болған жоқ. Бүгін біздің алдымызда Марғұлан мен Ақбота жұп болды. Олардың шынымен де іштерінде енді сезім оянып, ұнатудан бір келесі этапқа қадам басқандықтан олар жұп атанды бүгін. Бірақ та мына жерде ситуация негізі сәл басқаша. Марико білуім бойынша кенжеге танысуға мүмкіндік берді. Марикода асып-тасып жатқан ешқандай сезімде болған жоқ. Барлығы фан парақшалар бірге болыңдар, жарасасыңдар, шынымен де өте әдемі жұп шығады, видеолар шығара бастады, үйтті бүйтті. Сол видеоларды мен де көрген едім, сол видеоларда кенженің көзі бүйтіп Марикоға түсіп тұрған еді. Бірақ та Марикодан жауап болған жоқ. Қалай болса да біз таныстық алаңында отырғандықтан мен бұл адамға танысуға мүмкіндік беремін деп айтылған еді. Ол мүмкіндік берілді, бірақ та есімде болса, бұл мүмкіндік берілгеннен кейін кенженің ойы өзгеріп кеткен сияқты. Осы жерде иә, гүл берілді, конфет берілді, барлығы жасалды, бірақ та нақты қадам немесе сезім ұшқының мен мүлдем байқаған жоқпын. Бұның барлығы әдемі бір картинка үшін жасалғандай болды менің түсінігім бойынша. Иә, бір телехикая, бұл екеуі жұп болса әдемі болады және сондай бізге көріністі сыйлады. Рахмет, әдемі болды, бірақ та түбіне дейін барған жоқ. Дұрыс па? Марико, айтарыңыз бар ма? Еркекпен жігітпен сөйлесіп жүрсе, қақтан сезім оянады әрі қарай. Оның барлығы артынан белгілі болды ғой, дұрыс па? Оны қазір біліп отырсың ғой, кенже? Оны сол кезде біліп жүрдім. Кенже, оны сол кезде біліп жүрсен? Мен жаңада айтып кеттім, эфирға шығарған жоқпын, өйткені қыздың әрі қарай өмірі бар деген сияқты айтқан жоқпын, әрі қарай өмір сүру керек деп. Мен мына жерде қылқындырып, мен айтқым келген жоқ соңына дейін. Біліп жүргеннен кейін әрі қарай суи бастадым, содан соң осы жерде қазір оның барлығын анық қанығын мен де сен де енді мына жерде дәлелдей алмаймыз. Мен нақты білемін, бірақ мен нақты білемін. Көрермен бізге хабарласқан кенженің бұрынғы үміткері Диана есімді ару бар және де оның қазір айтары бар екен саған. Айтсын. Ендеше сәлеметсіз бе, Диана? Алло, саламатсыз ба, қалайсыздар? Шүкір, жақсы, өзіңіз? Жақсы, шүкір, рахмет. Так, мен хабарласып отырған себебімді айтып өтейін. Тыңдаймын сені. Мына жақтан не үшін өтірік сөйлеп отырсың? Типа там Марико дұрыс жасаған жоқ, мен сөйлесіп жатқан кезде солай жазды деп жатырсың да, өзінің істеген іс әрекетіне сен жауап бере аласың ба жалпы? Иә, жауап бере аламын. Аха, енді ендеше былай кетейік. Мен сол күні, соңғы эфирде шыққан күні, мен таныстықтың тоқтайтынын білген жоқпын, дұрыс па? Менің ештеңкеден хабарым болған жоқ, біріншіден. Екіншіден, бізге жалпы айтқан кезде сол эфирде жаңағы қалай айтатын еді, сол эфирдің күні сен маған айтқан болатынсың, Марикомен сен келмей тұрып болған дедің, дұрыс па? Не болған дейді? Қайталап жіберіңізші. Үзіліп кетті. Үзіліп кетті. Марикомен сен келмей тұрып бір белгілі бір қарым қатынас болған деген сияқтыға келтірді, дұрыс естідің бе? Бірақ ешқандай қарым қатынас болмаған, мен іштей сезіп жүрдім, оны мына жерде де айттым. Ол осы жерде Дианамен шыққан кезде де талқыланды, ана взгляд сол кезде қойылған болатын, іштей ұнататын сияқтысың деген дүние. Байланысымыз үзілді бұл техникалық ақауларға.
байланысты. Я бірақ та қалай болса да, тағы да байланысқа шығуға біз тырысамыз. Және де бұл айтылған сөздерді түбінеден бір естуге үміттенеміз. Бірақ осы ортада талқыланған мәселе дедің ғой? Иә, осы ортада Марикоға деген сезімің бар ма, сенің үміткерің бар ғой деген кезде, мына LED экранға шығарып жаңағы менің көзқарасымды осы жерде Диана отырған кезде де көрсетілген болатын. Мен сол күні содан соң қайтардым Диананы деген сияқты. Содан кейін біраз шыдап жүрдім, бәлкім бұл менің өтірік шығар, бәлкім мен жаңа фан парақшалардың шығарып жүрген шығар, ол жалған сезім емес шығар деп өзімді тұншықтырып жүрдім. Кейіннен мына жерде отырған кезде Райымбекке айтсаңшы деп айтқаннан кейін көріп жүр қой дегеннен кейін мен шығарылған дүние болатын. Мен оны... Бірақ нақты Дианаға айтылған жоқ қой ондай сөз? Ондай сөз Дианаға айтылған бірақ жоқ. Тікелей эфирлер болды емес па? Тікелей эфирде я Марико жоқ деп айтпаса, мен қадам басар едім деген тікелей эфирлер болды. Ол кезде Диана мына жерде үміткер боп отырған еді. Оның барлығы шығарылды. Дәл сол кездері. Мен үміткерім бар кезде ешқашан мен Мариконы ұнатамын немесе сезімі бар деген дүниені аузымнан шығармағанмын. Мен оны қанша эфирді артқа парақшалап қарайтын болсақ та мен дүп басып айта аламын. Үміткерім бар кезде мен Мариконы ұнатамын деп өзіне де және эфирда да айтылған әңгіме менің аузымнан шыққан ондай сөз болған жоқ. Біз Дианамен байланыстамыз. Диана? Аха, байланыс ажырап кетті ғой. Енді жалпы мен айтып кетейінші, бұл жақ тарапта кенженің айтып отырғаны мүлде орынсыз. Неге десеңіз, жалпы айтқан кезде мен үміткер болып келген күні, бірінші эфирге шықтым ғой мен сол күні. Yeah. Сол кезде ол Марикомен сөйлесіп жүрген болатын. Ол менің алдымда болған нәрсе болған жоқ. Мен ауырып тұрған соң мен ештеңке жеткізе алмадым толыққанды ойымды да. Бірақ қазір Марикоға жала жауып, сен осындай істедің деп жатқанына мен көз жұмып қарап отыра алмаймын, өйткені мен ол кезде таныстықтың тоқтайтынында мұндай шешім болғанын да білген жоқпын, өйткені ол сөзді мүлдем басқа жаққа бұрып жатты, шынымды айтсам. Оны қайдан байқап қалдыңыз Диана? Түнгі екі жарымда Марикоға екінші телефонмен видеозвонокпен звондаған өзі болатын. Мен оны өзім прямой эфирде көрдім және мен оны суретке түсіріп алдым. Ол осы жерде де талқыланды, барлығыңыз білесіздер, сіз де қараған болатын, сол прямой эфирді есіңізде болса, ол осы жерде талқыланған дүние. Мен оны ешкімнен жасырған жоқпын, осы жерде айтылған дүние. Оны дөп басып айтылған, видео звонок айтылмаған. Біз прямой эфирде сөйлескеніміз айтылды. Айтылды, болды осы жерде ол дүние. Тағы да басқа айтатын дүниелерің бар ма? Инстаграмда тікелей эфир деп тұрған жоқ. Екінші телефонмен видео байланысқа шықты. Диана оны қайдан біледі? Өйткені эфирді қарап жүреді ғой, барлық қатысушыларды қарайды жалпы эфирді. Ол біз прямой эфирға бірге шыққанымызды да мына жерде барлығы осы жерде LED экранға шығарылып. Тікелей эфир жайында емес, видеозвонок жайында әңгіме айтып тұр ғой. Түнгі екі жарымда сенің Марикоға хабарласқаның жайлы Диана сіз қайдан білесіз жалпы? Бұны білетінім мен өзім кірген жоқпын. Біріншіден мен кірдім, бірақ мен қайтадан шығып кеткен болатын, өйткені мен түнгісін ұйықтауым керек болды и одан соң маған. Иә, Диана, сізге хабарласқаныңыз үшін үлкен-үлкен рахмет. Құрметті көрермен, мына жерде бір өте ыңғайсыз жағдай орын алып жатыр. Жалғасы қалай болады екен, жарнамадан кейін көретін боламыз. Алыстамаңыздар. Ортамызда шынымен де өте ыңғайсыз жағдай орын алып жатыр. Және де жарнама кезінде Марико көзіне жас алған. Марико, саған айтарым бар. Жылама, бұл саған ең үлкен сабақ болсын. Шынымен де сен жағынан мүлдем қате жоқ емес, қателік бар. Бірақ та бұның барлығын 19 жаста болып, толықтай түсіне алмадың. Оны түсінуге болады. Былай қарасақ, бұл ситуацияда әр адам қателік жасайды. Жалпы бұл өмір, біз қателіктер арқылы сабақ аламыз. Кенже, саған да айтылды, шынымен де үміткерім бар кезде Марикоға көңілін білдіріп жүрдің. Марико сондай құсас қателік жасағандай болды. Бірақ та ең бастысы айтқым келгені, біздің кішкентай қызымыздан емес осының барлығын. Осында келіп, мен Мариямға келдім, менің сезімім, үмітім, менің ойым тек қана бір адамда деп айтып тұрған адам мүлдем басқа тіршілік жасап жатыр. Жылама, барлығы жақсы болады.
Өтпейді. Өмір сондай. Үлкен ғана айырмашылық сен бұл қателікті мына жерде камераның алдында жасадың. Бұл қателік әрқайсымыздың басымыздан өтті. 19 жаста барлығын түсіну, ақ пен қараны ажырату оңай емес. Е? Барлығы жақсы болады. Айта кетсе болады? Е? Е, мен қатемді түсіндім. Енді бұл қателікті жасамаймын. Самое главное, осы қателікті түсіне отырым. Енді болды ары қарай сөкпесеңіздерден бұл қателік енді жасалмайды. Я, Мариям. Я жүрегім ауырып кетті шынымен Мариконың жылағанына қарап. Негізі біз бәріміз пендеміз, Аллахтың өзі жалпы құлын кешіргенде біз кімбіз деймін да пенде болып тұрып кешірмей. Я, Марико жас қыз ғой, қателік жасақ болған шығар. Былай айтқым келеді да, Марико, жалпы өмір осындай нәрсе де қатал. Біреуге сеніп қаламыз. Енді алдағы уақытыңда енді сен жассың ғой әлі, опытың болады деп ойлаймын. Былай жігіттерге алданбайсың. Және де қызы ұнатып тұрған қызы бола тұра, жігіт егер де саған жазған болса, келесте осы сабақ, осы дүниеден сабақ алған болсаң, отказ бет тастауды үйренесің деймін да, барлық адамның басынан қателік өтеді. Сондықтан да, я, кешіріміңді қабыл алдым. Ең бастысы осы қателікті түсініп, болашақ өміріңде жасамасаң болғаны. Қатты жылап кеткенге жүрегім ауырып кетті шынымен. Дұрыс айтасың, Марико, бұл жалпы тек сен ғана бұл өмірде қателік жасамайсың. 19-дағы да Марико жасауы мүмкін, 25-дегі кенже жасауы мүмкін, 30-дағы да 40-дағы да адам қателік жасау керек. Қатемен ғана үйренеді жалпы. Бастысы сол жерден жақсы бір сабақ алу. Әлібек, көрермендер не деп жатыр? Пікір бар ма? Иә, Ақмарал деген кісі жазып жатыр. Марико айтты ғой, кенжені қызғанып ерегесіп істедім, қатемді түсіндім, жабыла бермеңдерші дейді. Марико кенжемен жұп болған жоқ, Мария Мирасылмен жұп болған жоқ, жай кездесіп жүрді, таныстық үстінде болды. Қатты кінәлап керек емес, кім кіммен кездесе де бәрі бір ғой дейді. Енді, я, кенжені де жаңа Диана хабарласып айтып жатыр ғой, бірақ оның барлығы осы жерде талқыланған мәселелер болатын. Енді барлығымыз Марикоға жабыла бермек, Ерасылда да Марико болды, кенженің мәселесінде Дианамен кездесіп жүрген кезде Марико араласқан жоқ ол кезде. Осыны көрермендер бастысы түсініп алсын. Ол кезде шын мәнінде достық болды. Көрермендердің алдында тікелей эфирде хабарласқан болатын кенже. Дұрыс қой айтып отырғаным. Сондықтан Марико ол жағдайда, Диана мен кенженің жағдайында Марико ол жақта араласқан жоқ. Соны ажыратып алайық. Кенже, енді таныстыққа көшейік, шешім алу керек болып тұр. Шешім қалай болады? Гүлсезіммен арақатынас жалғаса ма? Осы жағдай болып жатқан жағдайлардың барлығы үшін сенен кешірім өтінем. Таныстық ары қарай жалғасады. Керемет. Ендеше бір ерекше кездесу болсын деп тілейміз. Гүлсезім, сізге келгеніңізге рахмет. Алла бұйыртса көрсеміз. Шығарып салайық. Әдемі таныстық басталып келе жатқан еді, туған күн жайлы арты бір дау болып кетті. Иә, өкінішті. Ал бағдарламамызды жалғастырайық. Жалғастыру үшін мына сол жағымда отырған, тура деген өзі Дон Корлеонеға ұқсап тұрған, тростьті бар.